Кезінде Мысырдың бір шейхі Шейхул Асқар Европаға барған кезде Европаның Британияның королевасы шақырып алып айтыпты. Равинді юдейлерден, христиандардан жаңа попты, мұсылмандардан жаңағы Шейхул Асқарды шақырып алыпты. Сол кісі айтты, енді үш пайғамбардың үмметісіңдер деген. Юдейлер сендер Мұсаның, христиандар сендер Исаның, ал мұсылмандар сендер Мұхаммедтің деп. Ал енді осы үшеуін қайсың бірінші жәннатқа кіресіңдер деп. Сонда сен жауап бер, мен жауап бер болып, ақырында кезек мұсылманның шейхіне тіреді. Енді осы мұсылман жауап берсін, сосын біз көреміз дейді ғой. Сонда мұсылман айтыпты: "Егер мына юдейлер жәннатқа кіретін болса, біз жәннаттың төрінде отырамыз" деген. Үйткені біз Исаны пайғамбар деп иман келтіріп қойдық деген. Ал енді мына христиандар жәннатқа кіретін болса, ол кезде де біз төрінде отырамыз депті. Үйткені біз Исаны пайғамбар деп иман келтіріп қойғанбыз депті. Ал енді мына мұсылман біз кіретін болсақ дегенде, мына екеуі кіре алмай қалады дегенде, бұлар үйткені Мұхаммедтің пайғамбарлығына иман келтірген жоқ деген. Ha, біз болсақ ұрсып кетуіміз мүмкін ғой. Бұлар қуат, атасқан деп қандай қарапайым мысалмен жауап берген. Сол кісі бірде Европаға барғанда журналистер қоршап алып сұрақ қойыпты. Не үшін Алланың жаратқан бір жаратылысы ғой, қой сиыр секілді, неге мұсылмандар шошқаның етін жемейді дегенде? Егер Құдай өзі жаратса, неге оған тыйым салған депті. Енді ол жаңағы Майда сүресінің 51-ші аятында ма келген деп айтса, оларға әсер етпейді. Не істеген, маған бір жұма уақыт беріңдер деген. Содан не істеген, эксперимент. Жаңағы бір 5-6 қойды қамап, қасына бір қошқарды қосып қойған, 5-6 ұрғашы торайды қамап, қасына бір еркек шошқасын қосып қойғанда, бір жұмадан кейін осы жерде кездесеміз, бәрін жиналыңдар депті. Содан кейін бір жұмадан кейін келгеннен кейін жаңағы жерде жаңа қошқарды бана қойларға бауыр басып қалған, сырттан қосымша қошқарды кіргізсе, анау сүз сұбаты дейді, уже қызғанып бауыр басып қалған дейді. Ал енді жаңағы торайларға кіргізген еркек торай қосымша сырттан бір торайды кіргізсе, жаңа еркегін кіргізсе, анау советі қызғаныш жоқ дейді, жатыр дейді, анау қуалап жүр дейді. Міне шошқа етін жеген адам осындай болады депті. Сондықтан Құдай бізге тыйым салбатыр деп айтты. Сонда жаңағы біраз жаңағы СМИ дейді ғой, жаңағы бұқаралық ақпарат құралдарында жаңағы бізге жаңағы қатты сөз айтты, ана мынау деп жаңағы кішкене әңгіме көтерілген екен сол кезде. Бірақ ол кісі сол не үшін тыйым салынғандығы туралы бізде қалай жеткізіп беріп отыр.